және газбен жабдықтау туралы заңның талаптарын орындау үшін сіздердің назарларыңызға келесіні ұсынады. Өткен жылу маусымында 600 адамға қатысты газдан улану дерегі тіркелген, ал биылғы маусым басталып, жылыту қазандықтарының қосылуына бір ай қалды. Соған орай Қаратау ауданына қарасты көпқабатты үй тұрғындарына түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Қазіргі таңда ағымдағы жылдың 2022 жылдың жылыту маусымы аясында республика деңгейінде үгіт-насихат жұмыстары басталды. Қазіргі таңда Қаратау ауданы бойынша көпқабатты тұрғын үйлерде тұрғындармен газ талдауыш құрылғыларының пайдалану, газ баллондарын қолданбау және де мынау иісті газдың улану алдын алу бойынша үгіт-насихат жұмыстары жүргізіліп жатыр. Шымкентте 4913 пәтерге газ талдаушы құралдар орнатылған, көбіне жаңа тұрғын үйлерге қойылған. Жаңа пәтер иелері ол құралдың қалай жұмыс істейтінін білмегендіктен газдан улану фактілері әлі де кездесіп жатқан көрінеді. Сондықтан мамандар құрылғының қалай жұмыс істейтінін біртіндеп түсіндіріп шықты. Мен бір кеңестім ғой, негізі мынаны алып, мынау негізі мына жерде тұру керек. Мынау газдан сен газың ұтасып біріне өшкен кезде мынау маған иіс береді да, сол кезде бұл сработка береді да, саған дыбыс береді 5 секундтың ішінде. Сол кезде мына клапан автоматически жабылады, мына қызыл ішке қарай кіреді. Сол үшін ана бұны мына жаққа салып сіздерге жауап қойсын деген жоқ. Ертең мынау иіс осыған тікелей бару керек, ол мына жерге жабыстыру керек. Түсіндіру жұмыстарының барысында тұрғындардың газ талдаушы құрылғының қаншалықты маңызды екенін білмейтіні белгілі болды. Себебі олар құралды не өшіріп тастаған, не сөрелерге салып қойған. Мамандардың сөзінше, газдан улану жайты осындай салғырттықтан пайда болады. Басқарманың ұйымдастыруымен Шымкент қаласы Қаратау ауданы әкімдігі және жастар ресурстық орталығының волонтерлары және де Қаратау аудандық төтенше жағдайлар департамент басқармасымен бірлесіп жылыту маусымының алдында улы газдан уланудың алдын алу қауіпсіздік талаптарын сақтау бойынша Қаратау ауданында аудан тұрғындарымен түсіндіру жұмыстарын жүргізудеміз. Мақсатымыз газ алушы өз газ жабдығының қауіпсіздік талаптарын сақтап және де техникалық жай күйде қауіпсіз болуына міндеттелген. Газ талдаушы құралдың тиімді жері үйде улы газ шығып тарала бастаса бірден белгі береді. Егер пәтерде адам болмаған жағдайда газ құбыры автоматты түрде өзі жабылады. Сондықтан да тұрғындардың газбен жұмыс жасау қауіпсіздігін білуі өте маңызды. Әсел Мәлік, Ерлан Бексайдов, Александр Крапивкин, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.